Сәлем достар, эфирде 36-6 айдары. Студияда Аяжан Қазбекқызы. Бүгін мен дұрыс тамақтану туралы ақпаратпен бөлісемін. Дұрыс тамақтану денсаулықты сақтаудың негізгі шарты. Ол ағзаны қажетті дәрумендермен, минералдармен және қоректік заттармен қамтамасыз етеді. Дұрыс тамақтану үшін пайдалы тағамдарды таңдап, жеткілікті су ішіп және тамақты уақытылы қабылдау қажет. Сондай-ақ тамақ ішкеннен кейін бірден жаттығу жасауға болмайтынын білесіздер ме? Оған бірнеше себептер бар. Мысалы, тамақты қорыту үшін ағза қанның көп бөлігі асқазан мен ішекке бағыттайды. Сондықтан ас қорыту мен жаттығу бір уақытта тиімді жүрмейді. Іштің ауруы, жүрек айнуы, секіру, тебу немесе бүйірдің шаншуы пайда болу ықтимал. Ауырлық сезімі салдарынан қозғалу қиындайды және тез шаршауыңыз мүмкін. Сондықтан тамақ ішкеннен кейін бірден жаттығу жасамай, 30-40 минуттай тамақтың толық қорытылғанын күткеніңіз дұрыс. Достар, мен айтқан ақпаратым қызықты әрі пайдалы болса, лүпіл басып, пікір қалдырып кетіңіздер. Аман сау болыңыздар.